Армысыздар, Заман YouTube арнасының көрермендері. Бүгін 9 қаңтар 2024 жыл Алматы қаласы Абай және Достық даңғылдарының қиылысында орналасқан Абай ескерткішінің жанында алматылық қоғам белсендісі, саяси белсенді Мұрат Нұрланов ағамыз бір адамдық пикетқа шығып отыр. Қазір не мақсатта, не үшін өзі жалғыз осылай наразылық пикетқа шыққанын білетін боламыз. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Мен бүгін пикетке шығып тұрған себебім, бізде елде болып жатқан заңсыздықтар. Жаңағыдай ашық сотқа барамыз, қамап тастайды. Шындық айтады, қамап тастайды. Или қудалауда жаңа. Енді соны көзіміз көріп, болып жатқан жағдайдың бәріне енді үндемей отырғанға тағы болмады. Пикеттің өзін қаншама жүріп рұқсаттарын зор қалдым. Енді рұқсатсыз білесіздер, қамап тастайды сразу. Бізде заң жұмыс істемейді. Бізде бүткіл сот жүйесін, Қазақстанда сот жүйесін түбегейлі реформалау керек. Өйткені заңның бәрін осы соттар өздері бұзып отыр. Қаншама қаңтаршыларды мысалы сот болады, онлайн жасайды, ойларынан жасап отыр. Алаттағы заңсыз сотта жібереді, дәлелсіз сотта жібереді. Сотқа бардыңдар да менің өзімді 15 тәулікке қамап тастады. Айгерім Тілеужан сотын қолдап барған үшін. Мен ғана емес, бірнеше штрафтарын салып 15 тәуліктен қамап. Бұны тоқтату керек, ол қашан ел боламыз. Өйткені бізде билік халықпен санаспаса, тыңдамаса, мен алысқа бармаймыз түрлерімізбен. Және де заңсыз қамалған азаматтарды саяси тұтқын деп есептейсіз ғой? Мен 100% саяси. Мысалы, мен Думан Мұхаммедкәрім, Айгерім Тілеужан, Қалас Нұрпейісов, Марат Жыланбаев, Нұржан Әлтаев, сол сияқты айта берсе көп, бұның бәрі саяси тұтқындар деп есептеймін. Өйткені ешқандай себепсіз, ешқандай дәлелсіз қамап тастап жатыр. Осы биылғы 2023 жылдың өзінде саясаттанушылардың есебі бойынша 20 саяси тұтқын бар екен Қазақстанда. Және олардың сіз біршамасы соттарына қатыстыңыз ғой. Сол сот шешімі күмән келтіре ме, қалай? Күмән келтіреді. Өйткені неге десем, бізде сот жүйесіне қанша қатысып жүрміз? Процестерде, сот процесінде. Прокурор не айтады, сотымыз соны шешімге айта салады жандай. Шешім қабылдай салады. Бұл деген енді өйткені жоғарыдан тағайындалғаннан кейін жоғарыдан команда келеді. Жоғарыдан айтқан жасап отыр енді. Өйткені тәуелсіз сот болмағаннан кейін солай. Бізге қазір сот жүйесін реформалап, тәуелсіз сот жүйелерін айналдыру керек. Сонда ғана халықтың несі түзеледі, жағдайы түзеледі деп ойлаймын. Өйткені біз сияқты шырылдап, шындық айтқандарды сөзге келіспейді, қамап тастайды. Көп рахмет аға. Пикетқа Мұрат аға бүгін әкімшілікке ескерту хатты осымен 5 рет өткізіп айтыр. 5-шінде әрең рұқсат алған екен. Бүгінгі 9 қаңтарда сағат күндізгі 11 мен күндізгі 1 аралығына әкімшілік рұқсат берген. Және мына жерде қазір әкімшіліктің қызметкерлері де қарап қадағалап жүр. Бұндай мен рұқсат алынған пикетқа бірінші рет келуім жалпы. Биліктің осылай рұқсат беру деген. Бірақ мен ол нәрсені құптамаймын. Өйткені сен өзің сол әкімшіліктің өзіне наразылық білдіресің, және сол әкімшіліктен рұқсат аласың. Мысалға, әкімшілік әрине Дос Айыпкет деген митингке рұқсат беретін беді. Әкімшіліктің былықтарын сен әшкерлеп айтқалы тұрған азамат болсаң, әкімшілік саған рұқсат бере ме? Әрине жоқ, әрине бермейді. Қазір жалпылама сот жүйесі болғандықтан рұқсат берді ме екен, өзімді таңғалып тұрмын. Бұған дейін мен өзім осылай бір адамдық жалғыз осылай плакат асынып 2 мәрте қамалған болатынмын. Біреуінде Қытай экспансиясы. Сол кезде бір 15 тәулікке қамалдық. Кейіннен Шәкәрім Құдайбердіұлының сөзін жазып, жуаны қылады зорлық, момынның көргені қорлық, теп-тегіс ұрлық пен қулық, ал енді қайтып ел болдық деп осылай жұрт ойлансын деген сөз жазып, бір адамдық пикетқа шығып ем әкімшіліктің алдына қарама қарсы. Сол кезде де шықтым, қайттым, келесі күнде 15 күнге қамалған болатын. Қазір көреміз енді, рұқсат беріп отыр. Мұрат ағамыз да бұған дейін де кемі 5 рет қамалған шығар осы митингтерге шығып. Бұрыннан өзінің саяси белсенділігін көрсетіп жүрген азамат қой.
Осындай жалпы біздің елде митингке шығу үшін сен хат жазасың, ол хатты оқиды, одан барып саған рұқсат берген жағдайда және орынды жерді өздері белгілейді. Осындай бір қызық митинг өтіп жатыр. Аман болыңыздар, бар болыңыздар, Заман YouTube арнасына тіркеліңіздер. Видео ұнап жатса, лүпіл басып, пікір жазып, видеоның ары қарай таралуына үлестеріңізді қосыңыздар. Әр қазақ бай қуатты болсын. Аман сау болыңыздар.